Армардақты жайық жұрты назарларыңызға Шарайна бағдарламасын ұсынамыз. Аудандық мәдени демалыс орталығының қолдауымен, аудандық жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталықтың ұйымдастыруымен жайдарман ойынның аудандық лигасының маусымы ашылды. Маусым ашардың тізгінін республикалық ойындарда өңір намысын қорғап жүрген жайдарманшы Бағжан Серіков тізгіндеді. Маусымда 6 команда бақ сынады. Аудандық дат театрының мүшелерінен құралған Белесима, Ұзынкөл ауылдық округінің ауыл жастары, Жаңа Өмір ауылының Назар, Покатиловка ауылының Толқын, Теректілік БХР, Бекеш топ жайдарманға жаңа леппен келді. Командаларға Аманат партиясы аудандық филиалының атқарушы хатшысы Мирхат Ибраев, аудандық аумақтық сайлау комиссиясы төрағасының орынбасары Аман Байғали, аудандық теректі жаңалығы қоғамдық саяси газетінің директор редакторы, жазушылар одағының мүшесі ақын Әділет орынбасаров, аудандық жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталықтың директоры Нұрсұлтан Адырғалиев, орталықтың жетекші маманы Дастан Төлеген қазылық етті. Нәтижесінде үздік команда аталымы Белесима тобы, үздік ойыншы аталымын аудан абыройын облыста лигаларда асқақтатып жүрген БХР топының ойыншысы Артур Асқаров жеңіп алды. Жас өнерлі балалар пойыз жолаушыларын таң қалдырды. Дарында жас домбырашылар Атырау Астана бағытындағы нөмірі 47-ші пойызда жанды дауыспен ән айтып нағыз концерт ұйымдастырды. Ақын Қадыр Мырзалиннің сөзіне жазылған «Нағыз қазақ осы міне танып қой» әнін шырқаған балалар жолаушылардың патриоттық сезімін оятып ерекше атмосфера сыйлады. Рухты өлеңді естіген пойыз жолаушылары балаларды қолдап сәттілік тіледі. Балалар Астана қаласына музыкалық жарысқа қатысуға жолға шыққан. Айта кетейік, ұлттық тасымалдаушының пойыздарында әртістер жиі жол жүріп, музыкалық жарыстарға дайындық жұмыстарын жүргізу барысында жолаушыларды өздерінің ерекше өнерлерімен тәнті етіп келеді. Маған да бір қабашы, танимысың сен мені, мен қазақтың балы. Thank you.
қазақтың балы. Әйде! Қазақстанға жұмыс істеуге келе, бірінші кезекте қазақ тілін үйренуді жөн санаған ағылшын азаматы Кристофер Трикетт әлеуметтік желіде көптің назарына түсті. Қазақстанда әлемдегі ең керемет елдердің бірі санайтын ол, тіпті өзі жазған кітаптың кейіпкеріне қазақша есім таңдаған. Домбыраның құлағында ойнап, қазақ тілінде еркін сөйлей алатын ағылшын азаматы 6 мемлекетте болып, ақыры Қазақстанда тұруды жөн санапты. Бастапқыда 10 айға ғана жұмысқа келемін деп ойлаған ол, жұмыс бойынша келісім шарт айдан айға созылғасын ұзақ жыл осында тұруға бел болған. Қазақстаннан кету туралы ойлаудың өзі маған қиын, тіпті бір күн шалғайда жүрсем, сағынып қайта оралғым келіп тұрады дейді. Бүгінде қазақ тілінен бөлек орыс тілін де меңгеріп алған. 30 күнде үйрену үшін көп еңбектенгенін де айтады. Саламатсыздар ма? Мен трамплинге келдім, велосипедпен. Мен үйге бара жатырмын. Менің, сүйікті емес, бірақ өте дәмі жарамадыда. Сүйікті жарамады менің үйім. Бірақ, осында керемет, тек қана ауа райы бүгін жақсы емес. Жаңбыр жауып тұр. Жарайды, мен кішкене өзім туралы айтамын. Мен Англияданмын. Қазақстанда жүргенім 16 жыл болды. Менің өмірімнің ең жақсы период, ең жақсы 16 жыл. Шын айтсам, мен Қазақстанды жақсы көремін. Халықтар, жер, бәрі маған ұнайды. Екі тіл, мен орысша, қазақша сөйлеймін. Әрине 100% емес, тап-таза емес, бірақ жеткілікті жақсы. Мен тез үйрендім қазақ тілмен, достарыммен, сабақтарсыз. Менің достым кафеде отырдым аптасына екі рет, бір сағат ағылшынша сөйлестік, сосын бір сағат қазақша. Бұлай көп үйрендім. Бүгінде көп балалы ана тағдырдың сынағына мойымаған болар апай, бала кезінен бастап қол өнерге жақын. Киім тігуге бейім болған қазіргі кезде өзіндік бренд қалыптастырған болар ханымның әрбір жасаған қол өнері ерекше көзге түседі. Сүйікті ісін кәсіпке айналдырған шебер бар білгенін көпшілікке үйретуден де еш шалыққан емес. Ең үлкен армандарының бірі артына өшпес із қалдыру және өзге жандарға үлгі болу. Мен Досанова болар, мені көбісі Дариға дейді. Маңғыстау ауданы Шетпе ауылында тұрамын. 47 жасындамын. Мына бір кішкене Алла Тағала маған 7 жыл бұрын сынақ берген екен. Сол бір сынақтан ойлаймын өзімді жігерлі, сабырлы, оңай болған жоқ әрине. Шүкір, 6 баланың анасымын. Келе-келе повар болып оқыдым, поварлық жұмысым жасадым. Қоймашы дейді ғой. Қалада шекте болдым, қолда жудым, лаборантта болдым, ақыранда болдым. Қиын болды, әрине қиын. Осындай отырып ойламаңыз сіз жаңағы ақшада деп әңгіме. Ақшада емес, мынаны қызыққан сайын менің мына өнерге деген тынысым арта береді. Осы мен тыныс алам, ұмтылысыма қарай мына ауырғанымды жеңе білемін. Бірақ фес қаншайымы болдым былтыр. Сол өзімнің еңбегіммен кәдімгідей алған, сол жерде маған сыйлық жасаған жаңағы тігін машина, сол тігін машиналармен тоқтамастан, сенбейтін шығарсың, тоқтамастан тігінімді жасап кеттім. Менің сол жеткеннен кейін, білесіз бе, газеттерге шықтым. Осы өзіміздің облыстық
телеарналарда да сұхбатымды бердім. Жетістікке адам өзінің ниетінен, шын ниетімен, менің қасымдағы жүрген адамдарда, менімен танысқан адамдарда кәдімгі таң қалды. Дариға, сені көргенде біздің аяғымыз бар болғанда, мен неге Дариға сияқты бола алмаймын деп сондай мотивация алып жатыр. Мен ойлаймын, сіздің біреуіңіздің де аяғыңыз сау, қолыңыз сау, басыңыз ауырса да келіп менімен сұхбаттасып, осындай дүниелер тігіп, үйретіп дегендей, үйренем деген адамға үйретем. Қаншама жерлерге шақырып жатыр. Мен бара алмасам да, сіз баруыңыз мүмкінсіңіз. Ойлаймын. Мен сізге сол жетістіктерге жетісуді көмектесемін. Малайзиядағы Куала-Лумпур әуежайында ерекше жағдай болды. Қызметкер қазақ қызының қолындағы құжатты көргенде әнұранды шырқай жөнелген. Қазақстандық боксшы Мұхаммед Сабыр Базарбайұлы олимпиадаға іріктеу турнирін жеңіспен бастады. Бангкок қаласында өтіп жатқан жарыстың бірінші айналымында отандасымыз филиппиндік боксшыдан басым түсіп келесі кезеңге өтті. Оның келесі қарсыласы Армения мен Түркия боксшыларының арасындағы кездесуде анықталады. 63 келі салмақта жұдырықтасатын былғары қолғап шебері бұған дейін Италияда өткен іріктеу сынында жеңіліс тапқан еді. Алайда елімізде өткен спаррингтік турнирде жеңіске жетіп, Таиландта лицензияға таласу мүмкіндігін алды. Ернұр есімді 3 жасар шабандоз жігіт желі жұлдызы болды. Ат үстінде батыл отырған балақайдың видеосы 1,5 миллионнан астам қаралым жинап, мыңдаған қазақстандықтардың таңданысын тудырды. Пікір жазушылар 3 жастағы шабандоздың батылдығына таңғалып, оған денсаулық тілеуде. Және аттың құлағында ойнау қазақтың қанында бар қасиет екенін жарыса жазып жатыр. Айта кетейік, ұлттық спорт түрлері қазақстандықтар арасында бұрын-соңды болмаған танымалдылыққа ие болуда. Ернұр, қаншадасың? Қаншадасың, Ернұр? Үште? Ат қанша басында? А? Шабасында? Рәп, қай сал, чапшы. Қай сал. Давай. Қазақша күрес қазақ халқының ерте кезден қалыптасқан спорт ойындарының бірі. Басқа халықтардың ұлттық күрес түрлерімен салыстырғанда қазақша күрестің өзіндік ерекшеліктері көп. Қазақ күресінен 2012-2014 жылдар аралығындағы кіші жас өспірімдер арасында қалалық ашық турнирі өз мәресіне жетті. Турнирдің марапаттау рәсіміне Орал қаласы дене шынықтыру және спорт бөлімінің басшысы Армат Исанов, Орал спорт клубының директоры орынбасары Ғилымов қатысты. Барлық жеңімпаздар мен жүлдегерлер Орал қаласы дене шынықтыру және спорт бөлімінің атынан диплом медальдарымен марапатталды.
құрамында Анар Бурашева мен Мақсат Жұмаев бар Қазақ Эверест Тейм Қазақстандық команда әлемнің ең биік шыңы Эверест шыңына сәтті көтерілді. Непалдың Гималайда көтерілуге маманданған және Қазақстандық экспедицияның ресми жол серігі Seven Summit Rex компаниясының хабарлауынша Қазақстандық команда Непал уақытымен таңғы сағат 7:25-те Эверест шыңын бағындырды. Сондай-ақ шыңға шыққан альпинистер тізімінде қазақстандық қыз Жәмиля Баширова да бар. Спортшы бұл тамаша ерлік біздің экспедициямыздың әрбір мүшесінің қажымас қайраты мен қажырлы еңбегін көрсетеді деп жазба қалдырды. Я это сделала! Ура! Джиу-джитсудан Абу-Даби қаласында өткен Азия чемпионатында жүлделі орын алған Маңғыстау ауданының 8 спортшысын марапаттау кеші өтті. Басқосуда өңір намысын халықаралық аренада қорғаған спортшыларға ақшалай сыйақы табысталып, ақ дастархан жайылды. Азия чемпионаты ересектер, жастар және жасөспірімдер арасында өтіп, 35 мемлекеттен 1500-ге жуық спортшы қатысқан. Олардың арасында өңір намысын қорғап мерейін өсірген Есболат Рамазан да бар. Ол 52 келі салмақ дәрежесінде 4 белдесу өткізіп, Азия чемпионы атанды. Алматы көлі немесе қысқаша Бауы Алматыдан 20 шақырым жерде орналасқан көркем көл. Су қоймасы Қырғызстанның мемлекеттік шекарасына жақын орналасқан, бірақ барып көру үшін арнайы рұқсаттама қажет емес. Бауы таулы жерлерде керемет сұлулықпен және хош есті гүлдермен және Іле Алатауының қар басқан шыңдарымен әдемі. Үлкен Алматы көлі Іле Алатауының сілемдерінде орын тапқан бірегей сұлулыққа ие су айдыны. Теңіз деңгейінен 2511 метр, ал қаладан 1611 метр биіктікте орналасқан. 2000 жыл бұрын үлкен Алматы аңғарын жауып тастаған жер сілкінісі мен көшкін нәтижесінде пайда болды. Көлдің түсі жыл мезгілі, күн мен түн уақыты ауа райының құбылуына тәуелді. Шуақты күндері көгілдір түске боялып, көрген көздің жауын алар, айдын бұлтты күндері бейне тұнжырағандай қара сұр рең қабылдайды.
Қымбатты көрермен, назарларыңызға шарайына бағдарламасын ұсынды. Келесі эфирге дейін аман сау болыңыздар.